сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер каналымызға қош келдіңіздер әлемде және де қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе арнадағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін ал ендеше бастадым қазақстандықтарды өкпе скринингінен өтуге шақырады екі мың жиырма төртінші және де үшінші тамыз аралығында қазақстанның мемлекеттік онкология орталықтары барлық ниеті білдірушілерді өкпе обырының профилактикасына және де ерте анықтауға арнал ашық есіктер күніне шақырады деп хабарлайды баақ точка kz денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше іс шара жыл сайын бірінші тамызда атап өтілетін дүниежүзілік өкпе обырына қарсы күрес күніне орайластырылған ашық есіктер күні шеңберінде барлық ниетті білдірушілер онкологтың бірлікті консультациялық тегін ала алады және де көрсетілімдер болған жағдайда өкпенің төмендігі дозалы компьютерлік томографиясынан өте алады бұл қызметті өкпе обырының ықтимал белгілерін ерте анықтауға және де тұрақты тексерулердің маңыздылығы туралы халықтың хабардар болуына арттыруға бағытталған өкпе обыры қазақстандағы ең көп таралған онкологиялық аурулардың бірі жыл сайын шамаменен үш жаңа жағдай анықталады бұл аурудың негізгі себебі темекі шегу болып табылып бұл барлық жағдайлардың шамамен тоқсан пайызын құрайды ауруды ерте анықтау сәтті емдеу мүмкіндігі айтарлық арттыратынын айта кеткен жөн бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатта болыңыздар